Мен осы жобаны дайындаған себебім, мен өзім осы қалдықтарды жаратуды жөн көрдім. Және бұлар тастамай, қандай да бір дүние жасауды жөн көрдім. Мысал үшін қараңыздар, мынау орындық. Бұл орындыққа балалары отыруға болады. Бұл орындықтың ішіне мен 54 баклажка жұмсадым. Осылай мына ішіне кигізген жоқпын, ал мыналарға бір-бірінің үстіне кигізіп тұрып, осылай нығыздап, мына жеріне. Бұның сыртын синтепонды қайдан алдым десеңіздер, бұл үйдегі жаман қалған күртешелер сондай киімдердің ішіндегі синтепондарын алып, осылай әдеметіп жасадым. Осы жобаға алып келіп отырған тақырбым аквариум, яғни кәдімгі қалдықтардан далада жатқан баклажкілерден аквариум жасау. Мұнда бізде ең үлкен 5 литрлік баклажка, бұл үлкен балықтарға арналған, ал мұнда жанындағы үшеуі кішкентай балықтарда тіршілік үшін. Мысалға, мына жерге жем салатын болсаңыз, оны үлкен барлығын жеп қоюы мүмкін, ал мына жолдар арқылы мына жаққа өтіп жем салатын болса, кішкентай балық өз тіршілігін көре алады. Чтобы раскрыть талант, во-вторых, есть дети, которые очень хотят участвовать и показать свои работы, если они творчески очень талантливы. И вообще я считаю, что конкурс – это понятие очень растяжимое. Есть дети, могут проучаствовать, и у них будет прекрасная работа, и могут они не получить сегодня призер, не быть призером, да? Но они являются участниками. И само участие в процессе знакомства, они понимают, чтобы посмотреть, какие работы были у других школьников, сравнить. И в следующий год, когда прийти на этот конкурс, они сделают лучше что-то и придумают более интересную работу.